Қазагро ұлттық холдингі көктемгі дала жұмыстарына 60 миллиард теңгені кепілсіз беруге дайын. Ол үшін шаруалар бірлесіп өзара кооператив құрулары тиіс. Өткен жылы осы жүйе арқылы солтүстік Қазақстан облысының агроөнеркәсіп саласына 40 миллиард теңге құйылды. Бұл қаржы егін егу мен жиын терім жұмыстарын уақытылы жүргізуге мүмкіндік берді. Қаржы институтының жеңілдіктері аясында 51 жоба жүзеге асып, 1000-нан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Былтыр бұл ұйымға 50 шаруа кіруге ниет білдірсе, биыл олардың саны 80-ге жетіп отыр. Бір аймаққа, бір облысқа, бірақ кооператив емес, ол әрқайсы ауданда да үш адамнан артық болса қосылып ашамыз десе, біз оған сол 60 миллиардтағы шағын ақшаны беретін мүмкіншілік бізде бар.